Жылына бір рет көктем шақырады атты жеке есеп беру кешін өткізетін халықтың сүйікті әншісі Роза Рымбаева жарты ғасырға жуық ғұмыр кешсе де, өнер сүйер қауымды жаңа туындылары мен тың дүниелермен қуантудан жалығар емес. Жаңалықтарым өте көп, және де менің күнделікті өмірім өнерменен, концертпенен, гастрольменен өтіп атыр. Алдағы уақытта да көрермендерге жаңа әндер, жаңа клип шығарсам деген үлкен жоспарларым бар. Және де мынау тәуелсіздікке де байланысты, Астананың күніне байланысты, және де алдағы кеткен келе жатқан жаңа жылдарымызға да жаңа әндерім. Иә, Құдайға шүкір, көрермен алдында ән шырқап жайнап жүргеніңізге тәуба. Жалпы қыс мезгілі тұмау вирустарының асқынатын уақыты бізге ұзын құлақсызды сырқаттанып қалды деген ақпаратты жеткізген болатын. Желде ескен қауесек қаншалықты рас? Құдайға шүкір, аман есенмін. Шыны керек, дәл осы сөздерді естіп жанымыз жай тапқандай болды. Айта кететін бір жайт осы жолы Роза Қуаныш қызы бір айға алдын ала жоспарланған күнтізбесі өте тығыз болып шықты. Гастрольдік сапар мен атышулы кештерге де шақыртулар көп түсіп жатыр дейді әнші. Күнделікті жоспарым ертең мен Түркістан қаласына кетем, одан келгеннен кейін Москва қаласына кетем, одан келгеннен кейін Қостанай қаласына келем, одан кейін Астанаға кетем, одан кейін қайтадан Москваға кетем. Менің күнделікті өмірім осы. Міне, жақсының жақсылығын алып, Роза ханымның өмірлік қарқынын көріп жас буын ой үстінде қалары сөзсіз. Айтпақшы, ұлыңыз Әлидің соңғы кездесу туындысына қандай баға берер едіңіз? Жастардың көңілінен шығып жатыр. Ең бірінші мәселе сонда, және де Әли кәсіби музыкант. Сондықтан біздің басқа орындаушыларымызға қарағанда ол енді профессионал. Сондықтан оның жасаған дүниелерінің барлығы да кәсіби деңгейде. Шыны керек, тиялыңыздың еңбегі халықтың қалауынан шығып жатқан отандық жұлдыздар додасы Итпарат әншеруінде елеулі орынды еленуі айқын көрсетіп отыр. Сұхбат барысында Роза Қуаныш қызының асығып тұрғанын байқаған едік. Сол себептен де ұзақ уақыт ұстамауды жөн санадық. Хит ТВ телеарнасына үлкен рахмет. Анда-санда осылай кездесіп тұрайық.